Сәлем, достар, сіздермен болған Шыңғыс, Нуб пен Про KZ. Нуб пен Про біз бизнес аштық. Кел, солай ма, Нуб? Иә. Конечно, қазір біз көрсетеміз бизнес қандай. Нуб, берге, басыңда шаш өсіп қалыпты ғой, дәу болып. Иә, иә, иә. Міне шашым. Е, сен шашың өспейтін кәл еді ғой. Давай онда біз видеоны бастайық. Е, Нуб, Че там? Қазір шаш өсті де, кеттік, біз ана бизнесімізді көрсетейік та. Кафеге кеттік. Е, сен ана көрсет. Бұл, короче, бұл Проның кафесі. А, мына жақта шай мына жақта шай ішіп отырасыңдар. А, Нуб, сенің кафең қай жақта? Мен әлі жасамадым аны. Қайдасың, Нуб? Артындамын. А, а, бұл жақта байлар отырады, короче, мына жақта су ішіп, кайф етіп. Жаңбыр жауып кетсе, ана жаққа отыра салады. Ішін көріңіздер енді еще. Иә, Іші иә. деген действительно потолок қой. Кеттім мен. Нуб, бергеш, бергеш. Неге? Бергесі. Неге? Кел, кел. Келатырмын. Ана қойды көрдің бе? Иә. Сағын соққаған жақты басып тоңқайып жүр ғой. Көрдім. Кеттік. Қаяққа? Үйге. Е, тықшы, ана не эндер порталмен төбелесіп қайтайық та? Е, Нуб, сен үйің, е, Нуб, сен үйің қай жақта айтпақшы? Ана жаққа. Қайсы? Ана алмазный ма? Иә. Сен бай екенсің ғой, мен сен Сауда кедей ма деп ғой. отырмын. 100 1 миллион долларға саудаттым. А? 1 миллион долларға саудаттым айына. Да, ну сен қайдан ақша таптың, е, Нуб? Ана не, бір жердің астынан бір көп миллион тауып алғаным, жартысын туысқандарыма бердім. Красавчик екенсің. Содан шашың өсіп кетті ма сенің бай болған соң? Иә, шашымды андай қойдаттым. Да, ну. Алмаздарың жаман көп екен ғой, е, Нуб, е, бай екенсің ғой. Иә, баймын. Маған бір алма берсей. Ал, бөлістім. Вот так, о, молодец. Ну, сонымен үйіңді көріп шығайын. Көрем. Өтті. Да, ну, Нубтың үйі потолок екен ғой. Мен бұны Е, мына жақта да бар ғой. Мына жаққа да келсей. А, не бұл? Сатып. Не бұл? Мінсей. Көресің. А. Да. Мына жаққа кел. А? Мына жаққа кел. Бұл жақта сонымен не? Мін өзің. Да, ну, іші қап-қараңғы екен. Ей, түсіп қойма, Нуб, бұяқ күшкән. 5019 қыппыз сонымен. Да, ну, алмаздар мынау не? Иә, иә. Алмаз дегенде әртүрлі заттар. Я в шок. Мынаусын Нуб, көрсей. сен бай екенсің ғой, е? Мынаусын көрсей. Екінші саны. Тамақ Осында деген сатып ал. жетеді өмір бақи өлгенше. Іштан. Да, ну, бай екенсің ғой сен, бомж, алкаш деп жүрсең. Төбелесеміз ана Бұл сон, драгонмен. бұл сонымен база ма? Иә. Тоқта, Нуб, сен менің үйімді көріп шық. Ей, да, ну, шыға алмай қалдық қой. Да, ну, бассейнге сразу опа тиек. Жителмен бастар, жителдер бастарымен бастарын жуып жатыр ғой, тақыр басын. Да, ну, шыға алмай қалдық қой Не бассейннен. шыға ма болды. Яна, осы шығып кеттім мен. Да, мен де шықтым. Мен үйім көрсей, Нуб. Е, кеттім. Сен про байсың да, Қайдасың сен? артымнан келатырмын. О, Нуб жоқ. Аш. Ай, Көрдің натамды, бірінші натамды. Неше долларға саудаттың оны? Ой, бұл мен ше бұны. Миллионға. 2 миллиардтай салдырдым. Алмаз құю енді 10 мың доллардай болып қалды. Мынаны қарасай, бұл. Бұл жақ кафе. Бұл жақ кафе. Иә, иә, иә. Айбай. Да ну. А енді нормальный. Мына жаққа келсей, мына жаққа, нуб. Қаяқтасың? Мына жердемін ғой, төбеде. Нубчик, мынаған қара, ашсай. Табасың. Сен мені бомж едің, ә? А, иә. Қазір маған теңесіп қапсың ғой. Молодец. Иә, мен а не ақша таптым, солай істедім, короче. Мен саған бұрын қарызға 2000 теңге берген едім ғой, ә? Иә. Соған памперс алыпсың ғой. Енді байсың ғой, енді өзің киіне алмайсың ба? А, не істедім? Айтпақшы, осы сен жақсы көретін скинің андай, ә? Өйстіп жүріп жақсы көресің, ә? Иә. Қарапайым бай ғой, короче. Мына жаққа көрсе, нуб, нуб. Ай, ай, көрмедік. Менің бөлмем үлкен ғой. Ай, көр мына жақта. Мына екінші этажға мінейік. Екіге. Кеттік, кеттік. Көрдің? Я, айтпақшы, ана не бір бірінші ана нетеді, бірінші бірінші серияда, а мен не драгонмен төбелескенде драгон айтты ғой, любой шақыр, ұтам, жыртамын деген еді ғой. Точно, драгон айтты ма бізге? Иә. Бізге сөйтіп айтты ма? Иә. Қаруыңды ал, драгонмен қазір төбелесеміз, үйіңе кет. Драгон бізді айтыпты ғой, өлтіремін, ана про мен нуб жоқтар деп айтыпты ғой. Қазір мен олар драгонға жағамын ба де. Киімдерім бар екен, енді көрейік. Драгон соямыз. Драгонның аузын айырамыз. Заттарым қайда еді? Мыналар да бар. И қылыш, портал бар ма менде? Алма, тотем, и болды. Тотем қойып қояйық. Да, ну, дайындалдың ба? Иә, иә, иә. Да, Без ну. проблем болды ғой. Без проблем ба? Сол драгон точно істейді ма? Иә, кеттік па? Көреді мені, кеттік. Қаяқта ол не портал, ұмытып Ана қалыппын. тұр, ана ақ, ақ. Иә, иә, ана көбісі ұмытып қалдым ана не. Кеттік. Қалаға барған соң. Бұл 2022 жыл, тоқта. Кеттік. 13-ші айдың, он, да, оныншы айдың 10-шы. Сол драгон бізден сол күні таяқ жейді, и біздің ерлігіміз. Портал ата салсай ана жерге. Да, ана портал қандай жерге әкелдің мені? Ана не, барады да осы жерде один один төбелесіп ұтып қалған едім. Саған тиісті ма драгон? А? Драгон саған тиісті ма? Иә, құтырып қояды. Қаяқта ол? Айран драгонды, кеттік. Оп. Сен қуады екенсің, ә? А? Қуады екенсің, ұшып жүр. Ана не ғой, қанат. Атында қанат бар ғой. Ба. Қорықпасай болды ғой. Білмей жерге атып жібердім. Еш пәле емес болды, кеттік. Қаяқтан? Салют, салют, сондай қанат алмаппыз, ә? Бәрібір ұтамыз оны біз. Драгон бізді құтқарамын деп айтыпты. Да, о, еш пәле болмады. Ну, сен жеңе бер. Да, ну, нуб. Не болды? Киімің голый болып жүрсің ғой, ә? А, киімін шешіп тастадым ана. Айтты да, ана киіммен төбелессең, киім ане саған жараспайды деді да, мен төбелесіп кетемін. Иә. Ка драгон атат, патат, шатат болмас. Болды, мен аны өлтіріп жатырмын. Сен драгон Қылышым азайып бара жатыр. Про. Про? Про, про. Пло, пло деп қойса. Да, ну қандай қандай болып қалды? Қалай сындырып жатсың, а? Кирка ғой. Менде жоғалып едің ғой. Алмайсың, похуй ғой. Ого. Ай, ай. Ка драгон. Өкініп қаласың қазір ұрғаныма. Ұшып барамын қазір мен. Абайла, ана неге тиіп қалма. Айбай, мен ұша алмай қалдым. Ешек қой, драгон, драгон. Мен ұшайын деп қалдым. Қазір ұшамын. Армандар орындалып атты қызы. Болды, ұштым. Кәдімгі. Ана төбеде жүрмін ғой. Абай, мен бала Ей, нуб, қайдасың? Ұтам. Ей, ей, А, қуама анау салют істемей қалып. Мен не болып кетті салютыма? Салют істемей қалды менде. Менде де ұшпай жатырмын дұрыстап. Ойбай. Да, анау драгон біз сөйтіп қойған ба? Енді драгон істегенде Мен өкінеді. біреуін сындырдым. Красавчик, мен де сындырдым. Драгон айуан екен ғой, ә? А, да, ну бәрін әнді жағып шықты енді. Біз драгонды өлтіре берейік. Драгонды өлтіре берейік. Кеттік, нуб. Тоқта. Е, нуб. Кеттік, ойбай, кеттік ананы өлтірейік та. Иә, иә. Ма саған Ой, ешек. Хе, көт. Ой, ешек, драгон. О, саяқ атсаң тимейді. Тиетін шығар. О, тиді. Тиеді екен садақ атсаң. Тимейді екен. Да, ну. Да, жынданды драгон. Нешкен. Менде Майнкрафт қуып жатыр. Менде де. Опа, ей, драгон. Аузыңды айырам мен сенің қазір. Драгон, ой, ё-моё. Драгон, шапалақпен бетіңге берем. Ой, Нуб, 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 кел, көмектес, кел, көмектес, нуб. Е. Қашты. Ой, қорқақ. Давай, каскотын айырамыз, болып ма? Иә, иә, нуб, бір айтқан сөзің мөлдіреген түрсігің. Ой. Осай. Дан О, өлтіруіміз керек. жеңілдеп қалдық. Өлді. А, жеңілдеп. Драгон біз драгон бізге айтқан еді, сендер жоқсыңдар деп. Өздері ақ черт болып қалды ғой драгонның. О, урон. Да, ну. Екінші порталға кетеміз ба? Жоқ, кетпей ақ қой, қайттық үйге. Иә, иә, иә. Әйтпесе ұзақ болып кетеді видео. Ояқ қауіпті еще. Кет кіреміз. О, Майнкрафт. Көтін айырдық қой драгонның. Шетелдер әлі баспен шомылып жатыр ғой, бастарын от души жуып жатыр ғой аналар. Е, бастарың ауырмады ма? Йо, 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 йо. Бастарың ауырып кетпеді ма шетелдер? Е, жоқ енді ауырады біздің басымыз тас тақыр бас қой. Е, тақыр бастар ай. Ей, ей, бастар ауырып қалды. Баспен андай головка ұстап тұр ғой аналар суға. Бері кел, нуб. Қаяқтасың? Тоқта, нубчик, нубик. Сендермен болған нуб пен про. Сонымен видео аяқталды. Давай, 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 Түрсікбек нубик.